Ғазиза Жұбанова көшесінің бойында орналасқан мына саздық қосалқы станциясының іргетасы 1969 жылы қаланған. 40 жылдан астам қала тұрғындарының 80% электр қуатымен қамтамасыз етіп келген бұл станса қазір әбден ескіріп көненің көзінен алған. Бұл электр қуатына өскен тарифтер есебінен энергосистема жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің қоржынында 790 миллион теңгеден астам қомақты қаржы пайда болған. Аталған қаражаттың жартысына жуығы дәл осы саздық қосалқы станциясын жаңартуға жұмсалса, қалған бөлігі басқа жобаларға бағытталған. Қалған қаражат Ақтөбе облысының басқа объектілерге қарастырылып отыр. Соның ішінде қазір өздеріңіз біліп отырсыздар, жаңа счетчик қондырып отыр. Мысалы, 11-ші микрорайон Ақтөбе қаласында және де Шалқар, жаңағы Қандағаш, жаңағы айтып кеттік, сол жақтарға қалған ақша игеріледі. Энергосистема жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің 2013 жылға арналған инвестициялық бағдарламасы аясында бірнеше жобаны жүзеге асыру қарастырылған. Саздық қосалқы станциясы солардың ішіндегі ең ірісі. Құрылысқа 350 миллион теңгеден астам қаржы жұмсалмақ. Оның 80%-дан астамы қазірдің өзінде игерілген. Аталған қаражатқа 46 шкафтан тұратын кешенді тарату құрылғысы сатып алынған. Сондай-ақ мұнда 1000 киловаттық трансформаторлармен жабдықталған реакторлық бөлме де бар. Ғимаратта апатқа қарсы автоматика жүйесі мен релейлі қорғау құрылғысы орнатылған. Заманауи үлгідегі бұл қондырғылардың бәрі қазақстандық. Кентау қаласындағы электр жабдықтарын өндіретін зауыттан тікелей әкелініпті. Мына здание салынған, барлық бүгінгі күні кеткен сома 280 миллион. Қараша айында бұл жұмыстар бітіріп, бұйыртса жаңа жұмысқа көшеді. Бірінші айтқан Саздинская қондырғы станция 80% Ақтөбенің тұтынушылары осы станциядан энергияны алады. Жаңа жобаның тағы бір басты ерекшелігі оның энергияны үнемді пайдалануында. Бұл экономикалық жағынан тиімді. Сонымен бірге нысанның тарату құрылғыларында вакуум ажатқыштар қондырылған. Олар шағын экологиялық тұрғыда қауіпсіз және өте сенімді. Қазір қосалқы станцияда ілегаз ажатқыштар орнатылды. Ал қараша айында қосу бейімде жұмыстарын аяқтау белгіленген. Қуанышбек Серікжан, Жасұлан Жұбай, Тәулік.